Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 5 адам тіркелді. Олардың үшеуі солтүстік Қазақстан облысынан, екеуі Алматы қаласынан. Жалпы бүгінгінге қауіпті індетке шалдыққандар саны 453-ке жетті. Олар қажетті ем-домдарын алып жатыр. 29 науқас бұл дерттен сауығып шықты. 3 адам көз жұмды. Қарулы күштердің өңірлік әскерлері аймақтық қорғанысты сақтауға, төтенше жағдай тәртібінің сақталуына жауапты. Демек, әскери міндеттілер басқа аймақтарға жіберілмейді. Әскерилер ішкі істер органдарымен бірлесіп, блокпосттарға шығып, нысандарды күзетіп, дезинфекция жұмыстарын жүргізуге құқылы. Бұл туралы қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев мәлімдеді. Ал арнаулы жиындардың мерзімі мен әскери міндеттілердің санын жергілікті атқарушы органдар өздері анықтайды. Призыву на специальные сборы подлежат граждане. Жас үлкен отбасылық жағдайы қиын, немесе денсаулығында ақауы бар азаматтарды шақырудың қажеті жоқ. Заңға сәйкес арнаулы жиындардан қорғаныс, құқық қорғау, авиациялық персонал, қауіпсіздікке қатысты мемлекеттік органда жұмыс істейтіндер, көктемгі егіс жұмыстары бойынша ауыл шаруашылық саласында жұмыс істейтіндер, әйелдер, 18 жасқа дейінгі үш баласы бар азаматтар, педагогтар, тергеудегі азаматтар босатылады, жергілікті депутаттар да шақырылмайды. Текелдегі Қазақстан Текстилайн жеке кәсіпкерлігі медициналық маска тіге бастады. 20 жылдық тарихы бар кәсіпорын елдегі төтенше жағдайға байланысты өндірісті әртараптандыруды қолға алды. Коммерциялық фирма аптаның сәрсенбісінен бастап, бірыңғай көгілдір түсті бетперде шығарып жатыр. Текел қаласындағы бұл цех 3 күннен бері қорғаныс құралын пішуді қолға алды. Бұған дейін Қазақстан Текстилайн тігін фабрикасында балаларға арналған киім тігілетін, яғни жаңа туған нәрестеден бастап 10 жасқа дейінгі жас жеткіншектердің киім кешегі шығарылады. Қызметкерлер енді көп реттік маска өндіруге кірісті. Тігіншілер таңғы сағат 8-ден кешкі уақыт 5-6-ға дейін жұмыс істейді. Мұндай шешімді елдегі бетперде тапшылығын ескеріп, басшылық қабылдаған. Аз уақыт ішінде шеберлер бірнеше мың бетперде тігіп үлгерді. Тігіншілер 6 минутта бір маска пішіп шығады. Аптаның сәрсенбісінде басталған жұмыс 3 тәулік ішінде 5 мыңға жуық дана медициналық маска дайындады. Кәсіпорын медициналық маскаларға қажетті матаны Түркиядан тапсырыспен береді. Өйткені бетперделерге арналған жабдық таза әрі сапалы. Сондай-ақ антибактериалдық, вирустан қорғайды. Оны қалағанша жуып, кепкен соң үтікке бассаңыз жеткілікті. Бір тиімділігі матасы созылмайды, өзін сақтап тұрады. Көргеніміздей қолдан тігілген антибактериалдық маскалардың сапасы жақсы. Сәйкесінше бағасы қымбаттырақ. 385 теңге. Көп реттік болған соң кәсіпорын осылай бағалаған. Өйткені қорғаныс құралын тастамай, қайта жуып кие бересіз. Мұндай өнім Текеліде сатылмайды. Тіпті облыс орталығында жоқ. Кәсіпорын бұл өнімді тек Талғар ауданындағы негізгі цехтарына жөнелтеді. Маска изготовлена из антибактериального полотна. Қорғаныс құралы қорапқа салынбас бұрын арнайы мамандар санап, тексеріп шығады. Содан кейін Талғар ауданындағы негізгі кәсіпорынға жібереміз. Өнім сол аймаққа жөнелтілгеннен соң кәсіпорын арнайы тапсырыс берген нысандарға жеткізеді. Жалпы Қазақстан Текстилайн кәсіпорынның бірнеше филиалдары бар. Біз Текелі қаласындағы филиалында орналасқанбыз. 2000-ші жылдан бастап жұмыс істеп келеміз. Мен осы тігін цехында жұмыс жасап жатқаныма 15 жыл болды. Бұл тігін цехы 2000 жылдан бастап жұмыс істейді. Бұл жерде біз балалардың туылғанынан бастап 13 жасқа дейін киімін тігетінбіз. Міне енді 3 күн болды. Осы біздің қазір жағдайға қарай маска тігіп жатырмыз. Бірінші бастапқыда кішкене жасы үлкен кісілерге қиындау болды, бірақ қазір қолымыз үйреніп бәріміздің бірігіп істеп жатырмыз. Елдегі төтенше жағдайға байланысы енді кәсіпорын мұны қала тұрғындарын көп реттік бетпердемен қамтамасыз етпек. Ол үшін өндіріс орны қала әкімдігімен арнайы келісім шарт жасасты. Енді Кеншілер қаласының тұрғындары маскаларды сырттан тасымайды. Оны Қазақстан Текстилайн кәсіпорны тегін тігіп береді. Тағы бір айта кетерлігі, шаһардағы көпбалалы аналар да жұмыстан бөлек үй шаруасына қолы қалт етсе, қарап отырмай бетперде тігіп, көпке көмек көрсетуде. Аналар қолына шыққан бетперделер тұрғындарға, әсіресе қарттарға үлестірілуде. Бүгінгі таңда қала бойынша 2000-ға жуық медициналық маска тігіліп таратылды, дейді әкімдіктегілер. Елена Серікбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Текеліден.
Шартарапқа шолу жасысақ, әлемде тәшті жалын бүгінгі күні 1 миллионнан астам адам жұқтырыпты. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, бұл індеттен 53 мыңға жуық адам қайтыс болған. Ал қауіпті кеселден 209-ы айығып қатарға қосылған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 30-35 мыңнан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 207 елде тіркелген. Негізгісі ақш елі. Құрама штатта коронавирус жұқтырғандар саны көп болып тұр. Италия, Испания, Германия, Иран және Францияда ауру өршіп тұр. Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 14 мыңға жетті. Қытайда 4-ші сәуір жалпыұлттық аза тұту күні деп жарияланды. Бүкіл ел бойынша және Қытайдың шетелдердегі дипломатиялық мекемелерінде Қытай туы төмен түсіріледі. Таңғы сағат 10-да 3 минут үнсіздік жарияланады. Сонымен қатар бұл күні барлық ойын-сауық мекемелері жұмысын тоқтатады. Бұған қоса аталған шараға байланысты тұрғындарға зиратқа бармауға кеңес беріліп жатыр. Израиль үкіметі халыққа көмек ретінде қазынадан 400 миллион доллар қаржы бөлді. Енді мұнда әр бала үшін 140 доллардан берілетін болады. Алайда әлеуметтік көмек бір отбасы үшін 600 доллардан аспауы керек. Елдегі егде жастағы тұрғындарға да қаржылай демеу көрсетіледі. Израиль премьер-министрі Биньямин Нетаньяху бұл шараларды мерекелік сыйлық деп қабылдауды сұрап, алдағы күндегі болатын барлық діни мерекелерді әр отбасы өз үйлерінде қарсы алу керек деген үндеуін жариялады. Айта кетейік, бүгінде Израильде 6000-нан астам адам коронавирустың жаңа түрін жұқтырған. 26 тұрғын осы дерттен көз жұмды. Елде жарияланған карантиннің кесірінен аймақта жұмыссыздық деңгейі 24% артты. Австралия ұлттық ғылым агенттігі COVID-19-ға қарсы екі вакцинаны сынақтан өткізе бастады. Клиникалық тест Мелбурн маңындағы биоқауіпсіздік зертханасында жүргізілуде. Сынақтың алғашқы кезеңі 3 айға созылмақ. Дәрілер алдымен күзендерге егіліп тексеріледі. Егер вакцина жануарлардың емделу жүйесіндегі вирустың әрекетін тоқтататын болса, оны адамдарға да қолданатын болады. Сынақ вакцинаның тиімділігі мен адамға дұрыс қолдану әдісін анықтауы тиіс. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпар осы, біз өздеріңізбен 17:00-де жүздесеміз.